сен кімсің, сен не үшін келдің бұл өмірге? Сыртқы қандай да бір мәнсапқа, жетістікке қол жеткіздің ба, ақшаң бар ма, бірақ ішіңде не бар? Қазір тренд ол сенің дүние байлығың емес. Қазіргі тренд сенің қол жеткізген қандай да бір жетістігің емес. Қазіргі тренд сенің ішкі тірегіңде тұрды. Ішкі тірек болмаса, адам қандай да бір дертке душар болады. Ауру. Ол адам күйзеліске ұшырайды. Өйткені ішкі тірегі жоқ. Күйзелсең қазір депрессия. Қазіргі таңда көбінесе бұл аурумен әйелдер ауырып жатыр. Не үшін депрессияға ұшырап кете береміз? Мына ішкі тірегі жоқ адам өзінің өмірін өзге адаммен салыстыра береді. Кез келген мысалы дәлелдегісі келіп жүрген адамның ішкі тірегі жоқ деген мағына білдіре ма? Бұнау біздің қазір енді заманымыздың идеологиясы, адам өзінің ойынан форма қалыптастырғанда. Қазіргі таңда әйел қандай болу керек деген. Соған сай өмір сүрем деп, былайша айтқанда бұл иллюзия, ума. Қазіргі аналар неден шаршап отыр? Бірге өмірін дәлелдеуден шаршап отыр. Өзін жоғалтқан аналар, олар отбасында жоғалтады. Біз өзімізден бастамасақ, баланы да тәрбиелей алмаймыз. Өйткені ішкі тіректің не екенін түсінбесек, балаға да ол дүниені бойдан сіңдіре алмаймыз. Ассалаумағалейкум құрметті достар, сіздер Ерсін Сұлтан каналындасыздар. Бүгінгі бізде тақырып бұл подкасттың ішкі тірек, ол қалай қалыптасады, оны қалай күшейтуге болады. Орысша айтқанда внутренняя опора дейді ғой, сол жайлы тереңірек ашатын боламыз. Бүгінгі біздің подкасттың қонағы Айнұр Бектұрған, Қазақстандағы билер алқасының төрайымы, кәсіпкер. Айнұр ханым, біздің подкастқа қош келдіңіз. Қош көрдік. Біздің каналдың оқырмандарымен. Енді түсініктаным үлкен бір дүние ашылады деген ойдамыз. Енді барынша тақырыпты жеткізуге тырысамыз, бұйырса. Ең алдымен ішкі тірек дейді ғой. Ол не, жалпы соған бір анықтама беріп кетсек, ол қалай қалыптасады, ішкі тірек деген не, оның қандай маңыздылығы бар қазір? Бұл енді ішкі тірек бұл адамда, егер үлкен бір ауқымда тақырыпты қозғайтын болсақ, бұл өздеріңіз білесіздер, мынау мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев өзі атап өткендей береке, және береке отбасы, бұл ұлттық мынау өзіміздің әл-ауқатымыз, еліміздің даму негізінде қалыптасқан, былайша айтсаң бір жай қарапайым сөз секілді, тәрбиелік сөз секілді жоқ. Бұның астында үлкен мән мағына жатыр. Яғни қандай мағына десеңіздер, бұл енді біздің болашағымыздың мынау қалыптасуына үлкен бір стратегиялық жоба. Міне жаңасы енді тірек деген бұл былайша айтқанда үлкен дүние танымда. Бұған былай жай қарапайым тілмен келу мүмкін емес та. Адамға барлық толық санасына түсінік келу үшін біз ашуымыз қажетпіз. Бұл не тірек деген секілді. Сосын біз мынау ең әуелі мемлекетіміздің, яғни құрметінен бастауымыз қажетпіз деген бір ой түйіндеді. Бұл мына адам, біз енді мемлекетіміз әрдайым бір жақсы қоғамды көргіміз келеді, елімізді көргіміз келеді. Яғни бір аспанымыздың, яғни әрі қарай бұл өмірге сеніммен қарағымыз келеді. Яғни ертеңіміз жақсы болсын дейміз де, солардың барлығына не қажет деген сұраққа жауап беретін болсам, сол ішкі тірек қажет. Яғни бұл тірек қайдан пайда болады? Біз мынау мемлекетіміз экономикадан былайынша айтқанда құралмайды ғой. Біздің мемлекетіміз адамнан құралады. Рас қой, адамнан құралады. Адам қайдан шығады? Адам отбасынан қалыптасады. Сол үшін біздің ең әуелі, біздің мынау үлкен мемлекетіміздің тірегі, адами ішкі тұрғыдағы тірек мықты болу үшін отбасымыздың, яғни іргетасымыздың, яғни тірек мықты болу қажет. Ең әуелі содан бастауымыз қажет. Біз мына отбасылық тірек, біздің мысалы мемлекетіміз барлық жағдайымызды жасап жатыр. Технология деп жатырмыз, мектеп салып жатыр, заңды өзгертіп жатыр, конституциялық жаңа заңдар. Оның барлығы
отбасылық тірек, яғни отбасылық біздің мінез құлқымыз, баланың тәрбиесі, баланың тұрақты дамуы, баланың санасы, баланың сапасы, егер психологиялық балаға жара түссе, бала ашулы болса, біздің қоғамымызда дамымайды. Өйткені қоғам адамның ішкі тірегінен пайда болатын дүние. Сол тіректі беретін отбасы, яғни ата-ананың тәрбиесі. Анау сонау бастан, бала кезінен бастап, осы 7 жастан бастап сол тіректі іштей қалыптастыру қажет. Біз әрдайым жаңағы үлкен ауқымды тақырыпқа кеткіміз келеді, бірақ ең әуелі сол отбасының тірегінен бастауымыз қажет деп ойлаймын. Міне бізде мына айтады ғой, өзі бір сыртқы әлем, ішкі әлем деп екіге бөлінеді. Сол көп адамдар сыртқы әлеммен кеткен, Ерсін мырза. Яғни бұл қандай әлем десеңіздер, материалдық әлемді дәлелдеумен кетті. Қандай да бір жетістік деп айтамыз, қандай да бір мансап деп айтамыз, қандай да бір ақша деп айтамыз, қандай да бір атаққа ие болу, олардың барлығы сыртқы жай ғана көрініс. Егер мына адам өмірдің мән мағынасын отбасынан алып шықпаса, яғни мына айтады ғой, ішкі тіректі отбасынан алмаса, ол адам күйзеліске ұшырайды. Өйткені ішкі тірегі жоқ. Күйзеліс деген қазір депрессия? Депрессия деп айтасыздар сіздер. Өмірдің мәнін түсінбейді. Мына өмір қаншалықты сыртқы әлемің басыңқы болса, ішкі әлеміңде тірегің болмаса, бұл материалдық әлем ол адамды қысып жібереді. Яғни өмірдің мәнін түсінбейді. Не үшін ол ақшаны жинағанын, не үшін бұл байлыққа қол жеткізгенін, балалар бұл не үшін өмір сүріп жатыр, мына өмірге алып келген балалардың да мән мағынасын түсінбейді, әйелінің де мәнін түсінбейді, мынау зәулім үйінің де мән мағынасын түсінбейді, егер ішкі тірек болмаса. Міне бұл үлкен ауқымды тақырып, бірақ жеңіл түрде түсіндіруге тырысам. Сол мына айтып отырмын ғой, сыртқы әлем және адамның ішкі әлем болады. Яғни сыртқы өмір, сол ішкі өмір. Сол екі тепе-теңдік жоғалған кезде, яғни екі баланс деп айтасыздар ма сіздер, үйлесімділік жоғалған кезде адам қандай да бір дертке душар болады. Қазіргі таңда статистика бойынша енді қарасақ та, ер азаматтардың тоқ ішектері жара шыққан. Яғни өте көп мына ауруханаларда тіркеліп жатқан. Неден? Сол дүниенің соңында жүріп, мына өмірдің мағынасын түсінбеген кезде ішкі тіректің жоқтығынан қандай да аурудың көздері ашылып кетіп жатыр. Біздің енді ішкі өміріміз қандай деген сұраққа жауап беретін болсам, мына біздің ішкі тірегіміз деп тұр ғой, сол біздің ішкі әлемнен басталады. Біз сыртқы әлемді түсіндік, сыртқы өмірді, ол қандай да дүние байлық, сіздің ақшаңыз, сіздің марапатыңыз, сіздің осы уақытқа дейін қол жеткізген дүниелеріңіз, яғни мал мүлкіңіз, мансабыңыз деп айтамын, кәсібіңіз, олардың барлығы сыртқы әлем. Ең мықты болу қажет, яғни біздің ішкі әлеміміз мықты болу керек, яғни ішкі өміріміз. Бұл ұзақ сапар. Осы барлық дүниені ішкі өмірге байланысты Мәшһүр Жүсіп атамызда жазып кеткен, Шәкәрім атамызда жазып кеткен, Абай аталарымыздың барлығы ойшылдар осы ішкі әлем, яғни ішкі өмір, ішкі тірек туралы жазып кеткен ғой. Міне, бірақ оны адам түсіне бермейді. Барлығы адамдар жетістік туралы айтады, Ерсін мырза. Ой, қандай да бір мансапқа қол жеткізу, байлыққа жеткізу, достигаторство. Бірақ ішкі бақыт, ішкі тірек туралы бір адам қозғамайды. Ол ертең жинаған, осы уақытқа дейін жинаған мал мүлкің өзіңнің қандай да бір ауруыңа бір күресуіне себепкер болады деген себепкелді ойланбайды. Сол үшін айтады ғой, малым жаным садақасы деп, бірінші малыңды жина дейді, артынша жаныңның садақасын беруді ұмытпа дейді. Сол жаныңның садақасы деген сол ішкі өміріңді ұмытпа дейді. Біздегі ішкі өмір неден тұрады деген сұраққа жауап беретін болсам, енді көбінесе біз нық адамға су ақпарат бермейміз да, түсінікті болу үшін. Мынау біздің мінезіміз, біздің мынау санамыз, ойымыз, біздің мынау ішкі мынау айтады ғой, тұрақтылығымыз, біздің ішкі барлық мінез құлқымыз. Мында Абай атамыз оны ақыл деген, қайрат деген, сосын жүрек деген, Шәкәрім атамыз оны ар ілімдермен ұштастырған, яғни ішкі ынсап, яғни әділеттілік,
оның қасында үлкен мейірімділікті айтқан. Біздің ішкі әлеміміз мықты болса, Ерсін мырза, біз өте көптеген жетістіктерге жетеміз. Мысалы, миллиардный оборотта отыр, ол кісілермен де кездесемін, бірақ ішкі тірегінің жоқтығы соншалықты күйзеліске ұшыраған. Өте көптеген қыз келіншектер, мысалы кәсіпкер аналар, мәнсап қуып кеткен, сыртқы көрінісі бар, сыртқы әлемі бар, бүтін деп айтсам болады, бүтін, бірақ түртсең көзіне жас келеді. Айнұр ханым, осы ішкі тірегі дұрыс қаланбаған адамдардан қандай көріністер алады? Олар енді қараңыздар, олар шаршаңқы жүреді. Мысалы, осы жерден осы тақырыпты ашып кетсем де болады. Олардың көзінде мұң бар, эмоционалдық күйзеліс бар, бірақ сыртқы көрінісі көрінбейді, көрсетпейді. Бәрі жақсы секілді адамдарға кейіп танытады. Былайша айтқанда, шаршаған әйелдер. Әйелдер өзі неден шаршайды? Ерсін мырза, мынау қоғамның талабы өте көп. Қандай қоғамның талабы? Бұл ресми түрде қойылған талап емес, бұл адамның өзінің мынау әлеуметтік желі арқылы, әлеуметтік орта арқылы, мынау біздің қазір енді заманымыздың идеологиясы адам өзінің ойынан форма қалыптастырғанда, қазіргі таңда әйел қандай болу керек деген. Соған сай өмір сүрем деп, былайша айтқанда, бұл иллюзия ума. Қазіргі таңда бұл тренд емес. Мысалы, қалай айтып кетсем болады бұны енді? Әдемі бол, рас па? Табысты бол, нәтижелі бол. Спортқа бар. Өзіңнің тәніңді жаңағы жұмыс еткізіп, яғни тәніңмен жұмыс жасап, қоғамнан қалыс қалма, өзіңді әлемге көрсет деген секілді. Бұлардың барлығы сыртқы форма. Сыртқы көрініс қана, жай ғана. Қазіргі таңда бұл тренд емес енді. Бәрі бар қазіргі таңда әйелдерде. Бәрі бар, Ерсін мырза. Не ішем, не жейм деп атқан жоқ. Жолдастар да еркіндікті берді. Рас па? Алдында тамағы бар. Кірді жуып атқан жоқ. Оны біз жуу деп атқан жоқпыз, бір сол баяғы әжелеріміздің өміріне қайтып алып келейін деп атқан жоқпыз бұл жерде. Әйелдерде бәрі бар. Біздің анамыз секілді жаңағы үлкен бір гектарлап жерді қазып, картошка егіп, мысалы, қауын тасып біздің аналарымыз солай өмір сүрді, бірақ олардың ішкі тірегі болды да. Олар әрдайым бақытты сезініп отырды. Бақыттың не екенін білді да. Ал қазіргі аналарда бәрі бар. Оларына физикалық тұрғыдан шашып отырған жоқ қазіргі аналар. Азаннан кешке дейін бір тірлік жасап, еңбек етіп жоқ. Қазіргі аналар неден шаршап отыр? Біреуге өмірін дәлелдеуден шаршап отыр. Айтады ғой, бір нәрсеге үлгіру, бірақ өздері білмейді не үшін қаяққа үлгіру керек екенін түсінбейді. Өйткені өзін жоғалтқан аналар. Өзін жоғалтқан аналар, олар отбасында жоғалтады. Неден жоғалтады? Өйткені жаңа сіз айтып кеткен тақырыптың басында ішкі тіректің жоқтығынан өзін жоғалтады. Айтады ғой, мен киінем дейді, мына брендті дейді. Мен мінем мына көлікті дейді. Мен салам осындай ортада мына үйді дейді. Өзін жанын салып сол үйді салады. Не үшін? Өзін қандай да бір ортада жоғалтып алмау үшін дәлел ретінде салады. Оның мән мағынасын түсінбейді. Оның өмірі кетіп баратқанын түсінбейді. Біз салма демейміз, бірақ күйзелмей сал дейміз. Ауыртпашылыққа салма бойыңа деген секілді. Қазіргі таңда енді тренд қандай болу қажет? Қазіргі әйелдердің, яғни ішкі тірегі болу қажет. Ол қандай? Жалпақ сөзбен айтатын болсам, қазіргі таңда бір 3 келіншекпен 4 келіншекпен кездессең, ол адаммен бізге отыру өте қызық емес. Өйткені ол ананың да, ол қыз келіншектердің де ішкі құндылығы жоқ. Ішкі құндылығы болмаса, ценности деп айтамыз ғой. Ол адаммен әңгіме айту қызық болмаса, ол адамның ішкі тірегінің жоқтығы. Және жай ғана жұртқа дәлелдеумен өмір сүріп жүр. Яғни сыртқы бренд, сыртқы киім, сумка, олардың бәрі қазір бәрінде бар. Олармен қызықтыра алмайсың қазіргі заманда. Қазіргі заманның тренді, және сіз қозғап кеткен тақырып ішкі құндылық пен ішкі тірек деп тұрды. Кез келген мысалы дәлелдегісі келіп жүрген адамның ішкі тірегі жоқ деген мағына білдіре ма? Әрине,
әрине өте әлсіз адамдар. Яғни кезінде біздің аналарымыз сондай бір ортада өстік, зиялы қауымдардың ортасында өстім деп әрдайым айтамын. Сол аналарды көрген кезде олар бір дүниесін бір адамға дәлелдемейді. Өйткені олардың ішкі тірегі барды. Дәлелдеу деген мақтанбайды. Мақтан тұтатын дүниелері өте көп ол кісілердің, егер айтатын болсақ. Бірақ оларға ол дәлелдің қажет емес. Өйткені іштерінде рухани азықтары бар, құндылықтары бар. Өмірге деген мақсаттары да, көзқарастары да нық, және бір сөзбен айтқанда ішкі тірегі мықты. Олар сұраса ғана жауап береді, сұрамаса өте кішіпейіл, қарапайымдылық, мынау келбетті ұстап, адамға мына айтады ғой, өзінің дүние байлығын дәлелдемеуге тырысады ондай кісілер. Мен сондай ортада өстім. Мына айтады ғой, енді қазіргі таңда қандай болуымыз қажетпіз сонда деп. Қазіргі енді аналар сұрақ тудыртуы мүмкін. Қазіргі тренд, Ерсін мырза, достигаторство деп айтамыз ғой, қандай да дүние байлыққа қол жеткіздің ба, табысты болдың ба, енді оның екінші жағы бар да, құстың қос қанаты секілді ғой. Сыртқы өмірің бар, енді ішкі өмірің болу қажет. Ал ішкі өмір сол ішкі тіректен тұрады да. Енді сыртқы табысың бар ма? Қандай да бір дүниеге қол жеткіздің ба? Мәнсапқа қол жеткіздің ба? Енді екінші тірегің, яғни отбасыны ұстай алдың ба деген тренд. Отбасылық бақытты. Ал әлі табысты болмаған адамға қосалқы ретінде осы ішкі тірекпен айналысқан дұрыс па? Әлі табысын бірінші дұрыстап алған дұрыс па? Дүние байлық, қандай да бір дүние байлық, сол ішкі тірекке келеді ғой. Мені осы бала кезімнен әкем осы ішкі құндылықпен, яғни осы ішкі тіректі берді да. Сол кезде мал бітік болады дейтін тұғын. Сол кезде ғана барып сен дәулетті боласың дейтін. Бұл ішкі тірек осы аталарымыздың ілімдерімен және өмірдің жаңағы тәжірибесіне жиналады. Мысалы, кәсіпкер болдың ба, яғни қосымша сен өзің рухани азық алып отырмасаң, яғни мынау дүние байлық ішкі тіректі сындырып жібереді да. Түсінікті жатыр ма? Сол үшін қазіргі таңда мынау ақша таптың ба, мансапқа қол жеткіздің ба, яғни отбасылық құндылықты ұстап отыруың қажет. Міне сол тренд қазіргі таңда. Екінші, мысалы, қалай айтсам болады, нәтижені талап еттің ба, мысалы, нәтижеге өзің жеттің ба, қандай да бір өзің нәтиже мақсат қоясың, сол нәтижеге жеттің ба, сен тыныштыққа ие болдың ба деген сұрақ қоюың қажетсің өзіңе. Тынышталдың ба, или әлі тынышталған жоқсың ба? Көбінесе тынышталмайды негізі. Мен өзімнің примерімді мысалы өте қиын. Өзіңді өмірде көрсете алдың ба? Мына өте көп қой, өзін өмірде көрсетіп, айқайлап, мен осындаймын деп. Бұл жерде адам өмір көрсеткен кезде мынау мақтан етпеу керек та, өзінің өмірін. Яғни, не үшін сен салдың өзінің өміріңді деген секілді өзіне сұрақ қою қажет. Не үшін сен халықтың алдына айқайлап отырсың деген сұраққа жауап беруің керексің. Мысалы, еркіндікке жеттің ба? Ажырастың ба? Міне, жеттің ғой. 4 баланы алып кеттің. Ол сені ұрды дедің, соқты дедің. Түсіндік, бұл жерде енді өзінің құндылығын ұстаған шығар. Әйел адам өзінің құндылығын ұстайды ғой, бірақ дегенмен де бос болмайтын дүниеге ажырасып кетіп жатқан аналар да өте көп. Енді бәріне біз мынау топырақша салмаймыз. Еркіндікті талап еттің ба? Енді сен даналыққа келдің ба? Өйткені балаға әкенің орын басатын ананың тек даналық білімі ғана. Өйткені әке жоқ қой. Әке ол баланы қоғамға апарады ертең. Әке балаға үлкен күш береді 22 жасынан кейін. Бірақ оны ана түсінбейді. Өзім тәрбиелеймін, сенің маған қажетің жоқ, сен тапқан ақшаңды мен де тауып жатырмын деген секілді. Бұл жерде ана бір жақты ғана ойлайды, субъективті көзқараспен. Бірақ ар жақта ер балалардың көз жасын ойламайды. Ертең қалай ол бала екі иығын көтеріп тұрады, әкесі жоқ. Қалай ол қыз бала той тумалақта тұрып, қасында құдалар иықтарын шүйкелескен кезде шүйкелеседі ғой, енді мынау, ой құда, сол кезде қалай мен тұрам деген, қалай менің балаларым тұрады деген сұраққа жауап беру керек та ана. Мысалы, міне, қандай да бір қоғамда өзің қорғау үшін енді еркіндікке келдің ба, даналығыңды ұста. Рас па, нәтижеге жеттің ба,
яғни санаңды тынышталдыра білдің ба, өзіңді дамыттың ба, яғни жаның тынышталды ма, бақыттың не екенін сезіндің ба деген секілді. Мәнсапқа, ақшаға қол жеткіздің ба, мысалы дәлелдеп, енді семьяңды ұстай алдың ба деген сұрақ. Мына айтады ғой, қазіргі таңда әйелдер өзін дамытып жатыр. Өзіңді дамыттың ба? Тағы да айтамын, балаларыңның, мынау 5 бала дүниеге әкелдің, соның біреуіне капитал қойып қандай да бір жетістікке апара алдың ба? Міне қазіргі таңда сыртқы өмір мен ішкі өмір бірге ұштасып, бір екі қос қанатты болып жүру қажет. Яғни бірге қосарланып алуымыз қажетпіз, яғни алып жүруіміз қажетпіз. Қосарлап, яғни айтады ғой, қос қанатты құс секілді деп айттым ғой, сол мынау қатарласып алып жүру қажет. Міне сол өмірдегі тепе-теңдік деп айтамыз. Мына айтады ғой, ер азамат болғысы келеді, бірақ бола алмайды да. Былайша айтқанда, қазіргі таңда дамуын тоқтатпай, осы заманға байланысты өзінің бірақ әйелдік болмысын жоғалтпау қажет, нәзіктігін жоғалтпау қажет. Сол нәзіктігі арқылы біз екінші тепе-теңдікті ұстаймыз. Мынау сыртқы болмыс дүние-байлық, ал ішкі болмыс, мынау ішкі құндылықты, ішкі тіректі бірге ұстаған кезде балалар қандай да бір жетістікке жетеді, отбасын ұстай аламыз. Мәнсапта да біз мынау шүйрігіп басымызды көтеріп кетпейміз. Сыртта басшы болсақ, үйге әйелдік кейпіне танып, коронамызды шешіп, сол баланың жылуын бере бастаймыз. Солардың барлығы, егер біз бір жақты жүретін болсақ, бір жақты дамитын болсақ, мына ішкі тірек болмаса, оның бәрі түбі күйзеліске ұшырап, баланың қайғы қасіретіне алып келеді, былайша айтқанда. Айнұр ханым, баладағы ішкі тіректі қалыптастыруды айтып жатырсыз ғой. Өзіңіздің мысалы бала шағаларыңызға қандай бір техникалар немесе не қолданасыздар осы ішкі тіректі дұрыс қалыптастыру үшін? Бірінші, балаға бармас бұрын, бағана айтып кеттім, отбасылық ішкі тірек, яғни ата-ананың бойындағы тіректен бастауымыз қажетпіз. Егер адам өзінен бастау қажет. Бағана енді айтып отырмын ғой, өзімізден бастауымыз қажетпіз деп. Бұл неден бастаймыз? Мысалы, қазір сұрайды, Айнұр ханым, балаларым өте әлсіз, 5 балам бар, 6 балам бар, айтқанымды қылмайды, ойын құмарлыққа кетті. Өте көп қой қазір құмарлықтар, мынау синтетикалық дүниелерді шегіп жүр. Бала айтқанымды қылмайды, далаға шығып кетеді, қазір түнде шыққа азаннан келеді деген секілді. Мына қазіргі таңда сол дүние өте көп болып жатыр. Біз бағанада айтып кеттік, мемлекетіміз жарқын болу үшін, мемлекетіміз үлкен бір жетістікке жету үшін ішкі тіректі біз, яғни іргетасымызды, тірегімізді мықты қылуымыз қажетпіз. Оның барлығы ата-анадан басталады. Айналып келгенде, яғни өзімнен бастайын, мысалы өзімді айтатын болсам, біз ана болғандықтан ең бірінші зәру өлімнен бастауымыз қажетпіз. Зәру, яғни біздің ішкі тіректі, яғни қалыптастырады. Ішкі тәрбие. Біз өзімізден бастамасақ, баланы да тәрбиелей алмаймыз. Балаға да опора бере алмаймыз. Өйткені ішкі тіректің не екенін түсінбесек, балаға да ол дүниені бойдан сіңдіре алмаймыз. Сол үшін қазіргі таңда біз ішкі тіректің не екенін, оны қайдан аламыз, не үшін депрессияға ұшырап кете береміз? Мына ішкі тірегі жоқ адам өзінің өмірін өзге адаммен салыстыра береді. Бағана айтып кеттім, ол бізде бәрі бар, бірақ бізде ішкі тірек болмағандықтан, Ерсін мырза, мынау біреудің өміріне, яғни манипуляциясына ілініп қала береді. Яғни біреу өзінің бизнесін көрсетіп дәлелдейді, бұқаралық ақпарат желілерде. Біреу өзінің өмірін, яғни шетелде жүргенін көрсетеді. Біреу өзінің идеалды семья екенін көрсетеді. Біреу өзінің түр әлпетімен, яғни өзінің фигурасымен дәлелдейді. Сол кезде адамның ішкі тірегі болмаса, соларды көрген кезде өзін біреумен салыстырады да, іштей жегідей жей бастайды. Мен неге сондай жетістікке жетпедім, мен неге сондай жолым болмаған адам туылдым деген секілді, мен сондай бір сүйкімсізбін, мен сондай неуспешный, не самодостаточный деген бір сөздер бар ғой. Әйел өзін жегідей жейді. Соның бәрі неден? Сол ішкі тіректің болмауынан. Сондай дүниеге ілініп қалады да депрессияға кетіп қала береді. Сол болмайтындай қазіргі таңда зәру өлімдерін жарыққа шығардық. Және енді сіздің сұрағыңыз бала деп отырмыз ғой, енді балаға біз әлі қашықтау бару.
баланың тәрбиесі, баланың тұрақты мінезбен, яғни баланың жігерлігі пайда болу үшін мен оқимын, мен ғылыммен айналысамын, бұл өмірде менің қандай да бір орным болады, ана мен әлі дәлелдеймін, қоғамға қызмет етемін, адал азамат болам дейтін сондай рухты балаларды көруіміз үшін біз әуелі ата-ананың бойындағы тіректі жөндеуіміз қажетпіз. Ол тірек қандай ілімнен аламыз, қандай білімнен аламыз ол тіректі десеңіздер, осы зәру ілімдерінен аламыз. Ол қандай ілімдер? Зәру ілімдер, яғни біздің аталарымыз тастап кеткен ілімдері, яғни әуелі өзіңді тану ілімдері. Ішкі тәрбие, барлық дүние біздің ішкі механизмнен басталады, ішкі жүйеден, өзіміздің басқара алуымыздан басталады. Мысалы, қалай түсіндірсем болады? Сіз көлік айдап келатсыз, көлік айдап келатсыз, сізді біреу жолдан қиып кетті. Сіз ашуға берілдіңіз. Егер ішкі тірегіңіз болмаса, осы зәру ілім болмаса, сіз ашуға беріліп, яғни агрессивті түрде сол адамға мына айтады ғой, балағаттап артық сөздер айта бастайсыз. Ал егер сіздің ішіңізде зәру ілім болса, сіз ол адамды ақтап алып шығасыз. Жоқ, кете беріңіз, мен сізге жол бердім дейсіз. Міне, зәру ілім, мысалы, тағы бір мысал ретінде айтайын. Қандай мысал айтайын? Мысалы, сізге біреу артық сөз айтты деп айтайын, сіздің намысыңызға тиетіндей. Бұл жерде айтылған адамда емес мәселе, сол сөзге реакция берген өзіңізде тұрды. Ашуланған. Не үшін ашуландыңыз? Өзіңіздің бойыңызда наным бар, солай болу керек деген секілді, ол менің ойымна сәйкес келмеді деген секілді бір артық сөз айтқан кезде сіз ашуға берілсеңіз, өзіңізге тоқтау қоя алмайсыз, егер зәру ілім болмаса. Баланша айтқанда, ісіңіздің бәрі надан іс, орынсыз әрекетке кетеді. Мына аузыңыздан шыққан сөздің барлығы эмоциялық тұрғыда шыққан кезде ол адамға қандай да бір қайғы-қасірет әкелуіміз мүмкін. Сол ішкі зәру ілімнің болмауынан. Адам егер зәру ілім болса, өзіне тоқтау қоя алады. Мысалы, қалай тоқтау қояды? Мен тән емес, мен эмоция емес, мен жай ғана жанмын, мен ол адамды қалай бар солай қабылдаймын дейсіз. Өте керемет бұл зәру ілімдері. Мысалы, сіз енді жассыз әлі, отбасыңызда ертең ыдыс сылдырламай болмайды. Ол бәрі табиғаттың заңдылығы. Егер сізде зәру ілім болмаса, сіз ашуға беріліп, мысалы, ол кетем десе, кетсең кете бер деген секілді ажырасуға сол мезеттен бел буасыз. Ал зәру ілім болса, сіз ой түйсігіне үңіліп, мына оны түсініп, ол сізді түсініп, яғни кешір, менен артық кетті деген секілді, былайша айтқанда түсінік таным үлкен болады. Бірінші мақсатыңыз семьяны, отбасын ұстап қалу ма? Болды. Сол мына дүниеде ғана санаңыз ұстап қалады. Ортақ мен деп айтады ғой қазақта. Ортақ мен, яғни кіші меңдер жем кетпейді. Ортақ менді. Міне сол үшін бізге осы кезде зәру ілімдер қажет. Бұл зәру ілімдер өзіңді танытатын ілімдер. Сен кімсің? Сен не үшін келдің бұл өмірге? Сен не үшін ренжедің? Сен не үшін ауырып жатсың? Сен не үшін осындай халге түстің? Сен не үшін мәнсабыңды жоғалттың? Сен не үшін достан айырылдың? Сен не үшін осындай обороттан құладың? Сен не үшін әйелің кетті бұл өмірден, мысалы, басқа үйленіп деген секілді, не үшін бала сені түсінбейді деген секілді, сондай сұраққа жауап беретін осы зәру ілімдері. Одан кейін бар хәл ілімдер келеді. Бірақ бірінші зәру іліммен таныспайынша біз хәл ілімдеріне бара алмаймыз. Осы зәру ілімдерін қазіргі таңда халыққа танытып жатырмыз. Мысалы, зәру ілім деген сабыр дегенді білесіз, танысасыз, ал хәл ілімі соны бойдан сіңіру. Нәпсін танисыз, нәпсін зәру ілім арқылы. Бірақ сол нәпсімен жұмыс жасау, ол хәл ілімі уже. Көріп жатсыз ба? Мысалы, қараңыз, біз өзіміз кәсіпкерміз. Үлкен оборотқа жеттік. Сол кезде мына егер біз осы зәру ілімін игермеген кезде, біз дүние қуалап, тек өзім деп кететін едік. Зәру ілімін алған адам өзін ойламайды. Ол елді ойлай бастайды. Халықты ойлай бастайды. Қандай пайда тигізе алсам деген санада ой пайда болады. Мына зәру ілімдерін алған адамда ашкөздік болмайды.
мына өзінің құлқын ғана ойламайды. Кем дегенде бір 100-150 адамды жұмыспен қамтып, солардың көтерілуіне себепкер болады. Міне бұл енді үлкен, былайша айтқанда, тақырып. Сіздерге енді түсіну қиындау болуы мүмкін, бірақ барынша жалпақ тілмен ашуға тырысып жатырмын. Мысалы, егер мен зәр өлімдерін игермесем, мен тек өзімнің қазан ошағымды ойлап, өзімнің балаларымды ғана ойлап, Дубайдан үйімді алып, әрі қарай өзімнің рахат өмірімді сүрер едім да, Ерсін мырза. Бірақ мына зәру өлімдері жүрекке түскеннен кейін, ол хәлге айналғаннан кейін, бұл адамды жегідей жейді. Осы білімдерді ала отырып, осы қалай сен жетістікке жеттің, қалай сен үлкен оборотқа жеткеніңмен, яғни жетіп отырып халықпен бөліспесең, бұл сенің надандығың дейді. Өзің үшін оттаған хайуанның бірі боласың дейді, мәшһүр деп атамыз. Бұл зәру ілімдері халықты ойлайтын ілімдер. Өзіңді байытасың, өзіңді қандай да бір дүние байлыққа қолыңды жеткізесің, содан кейін барып бұл іштей мына адамның хәлін ойлататын білімдер ғой. Мысалы, мәнсап, былай түсіндірсем болады, мәнсап бұл өзің үшін табасың, мәнсапты. Ал зәр өлім өзгені ойлайды. Мысалы, мен дәрігер болсам, дәрігер ол мәнсап. Егер мен ана жерде мына кісі Алла Құдай-ай шипасын берсе екен, қолымнан барынды келгенше жасадым, қолымнан келгенше жасадым, тек жақсы болып кетсе екен деген секілді дүние танытатын болса, ол кісінің бойында мына зәр өлім бар деген сөз. Ол бала кезінен әкелердің, ата-аналарының, яғни тәрбиесінен келген. Мысалы, мен мұғалім болсам, оқысаңдар оқыңдар, оқымасаңдар бар, әрі қарай әке-шешелерің оқытады деп айтарым едім, егер бойымда зәру ілім болмаса. Ал енді біздің кезімізде ата-аналарымыз бойымызға зәру ілімдерін салғаннан кейін, мұғалім болған, мысалы мен мұғалім болсам, мен сол баланың қандай да бір өмірде өзінің орнын тапқанын қалап тұрамды. Міне, зәру ілімдер деген өте керемет. Бұл бала кезден ата-ананың бойына сіңіретін ілім, сол кезде баланың бойында тірек пайда болады. Бірақ ол тірек баланың бойынан пайда болу үшін ата-анада болу қажет. Балам, сен не үшін мектепке барасың? Сен жай білім алу үшін барып жатқан жоқсың, ұмытпа. Сен келешекте адал қызмет етіп, адал ақша табу үшін баратсың деп үйрету қажет. Міне, сол зәру ілімін ата-ана бойынан салып жіберу керек. Бізге солай үйретті. Ақша табасың, бірақ келешекте халықты ойлайтын дәрежеге жететіндей сондай азаматша болып шығуың қажетсің деп, маған осы зәру ілімдерін бала кезден бойыма сіңдіріп, яғни былайынша сусындатып жіберген осы ата-анам. Міне, айта берсең енді өте көп түсінікті болған шығар деп ойлаймын. Мәнсап деген өзіміз үшін, ал зәру ілімдері әрдайым өзгені ойландыратын, яғни бойға дәнек салатын, осы ой туындататын сондай ілім. Міне, соның бәрі ішкі тіректі қалыптастырады. Ішкі тірек болмаса, мына өмірде адам, мысалы, қарапайым сөзбен айтайын, сіздің ішкі тірегіңіз болмаса, яғни зәр өлім, яғни ішкі тірек, өзіңіздің ішкі құндылығыңыз болмаса, бір сізге критика жазады. Ой, Ерсін мырза, сіздің маған подкастыңыз ұнамады. Көп бөле бердің дейді, орысша сөйлеме дейді, көп жазады. Егер сіздің ішкі тірегіңіз болмаса, сіз сол кісінің пікіріне өзіңіздің, яғни айтады ғой, хәліңізді түсіріп жібересіз. Ал ішкі тірек, мен сіздің ойыңызбен келісемін, мен ондай дүниемен өзімен жұмыс жасайтын боламын дейді. Ал енді мына ішкі тірек болмаса, сіз әрдайым мынау айтады ғой, эмоцияға беріліп, хәліңіз түсіп кете береді. Сіздің мынау шашыңызды да, мысалы, даладан шашың жасап келатсыз, жаңағы шаштарыңыздан шығып, не шашың жөндеп жасамадың, шашың саған жараспайды десе, бітті, сізде ішкі хәл түсіп кетеді. Міне, адамның санасына тәуелді болады ішкі тірегі жоқ адам. Адамның пікірімен өмір сүреді. Мысалы, қарапайым тілмен айтайын, осы қыздарға да үйретем, ішкі тірегі жоқ адам біреу воротаны бояса, сіз де бояйсыз. Өйткені ішкі тірегіңіз, ішкі мақсатыңыз жоқ та. Көрші мынандай машина алса, сен де сондай боласың. Көрші машина алса, мен де аламын деген секілді. Мысалы, сіз зәулемейді көріп тұрсыз, ой, мына көршіңіз салып жатыр зәулемейді. Сіздің ішкі тірегіңіз болмаса, сізде қызғаныш бас салады. Яғни өзіңізді жегідей жей бастайсыз. Яғни мен не үшін осындай ала алмадым, мен не үшін сондай бір мүсәпір болып қалдым, мен не үшін деген секілді, сіз іштен өзіңізді сол отбасымен салыстыра бастайсыз. Ал ішкі тірек болса, зәр өлім болса, сіз айтасыз, енді оның жолы бөлек,
менің жолым бөлек, оның нәпақасы бөлек, несібесі бөлек, менің несібем бөлек. Мен де қазір оған жетпеген шығармын, бірақ түбі жетем, бірақ амалым тоқтаған жоқ. Бұйырса мен де осындай үй салам деген былай ішкі тірек сізді алып шығады да судың бетіне. Былайша айтқанда күйзеліске кетпейсіз, өзіңізді жегідей жемейсіз, өзіңізді құнсыздандырмайсыз. Құдай сүймейді өзінің құнсыздандырған адамды, Құдай сүймейді өзін біреумен салыстырған адамды. Адам бүкіл әлемде қанша миллиард шексіз адам бар дейді да, бірақ сенің қолыңдағы мына клеткаларының өзі дейді өзге адаммен салыстыруға келмейді дейді да. Сен өзің бөлексің дейді, әр адам өзі бөлек, бірақ сен де ол жеткен дүниеге сен де жетесің, асықпа дейді. Міне сол ішкі тірегі бар адам өзін сол дүниемен ұстай алады, яғни ішкі байлық қой бұл деген. Бұндай түсінікке барлық адам келе ала ма? Келе алады. Барлық адам. Барлығы келе алады. Егер зәру ілімдерін осы жай ғана тікелей эфир арқылы, осындай сіздердің подкасттарыңыз арқылы, мына қазақ өзі қандай болған? Қазақ өзі терең ойланатын қазақ болғанда халық. Сол біреудің қуанышына қуана алған қазақ. Өйткені оның ішкі тірегі болған. Ішкі тірегі қызғанышы болмаған, аңқылдаған қазақ болғанда. Міне, қазір ішкі тірек жоқ, біреудің көтеріліп баратса, арқасынан пышақтап аяғынан тартуға тырысады. Соның бәрі ішкі тіректің жоқтығы. Сол ішкі тірек болмағасын өзінің, мына айтады ғой, ішкі тірегі жоқ адам қандай болады деп бағана енді сіз сұрақ қойып кеттіңіз. Яғни сыртқы болмысы бар, сыртқы өмірі бар, үйіңіз бар, жайыңыз бар. Егер ішкі тірек болмаса, сіз мақтаншақ боласыз. Сол үйіңізбен мақтанып, мынау әлеуметтік желіге салып, мен осындай жетістікке жеттім деп мақтана бастайсыз. Не үшін? Өйткені ішкі тірек жоқ. Ішкі тірек болмағаннан кейін сіздер оны қуат деп айтасыздар да, сол қуатты сырттан аласыздар. Ішкі тірек толтыру үшін, Иә, әрине. Өйткені ішкі ресурсына, мына бізде кеудеде шелек бар да. Сол шелек әрдайым толып тұру қажет та. Егер сіздің ішкі тірегіңіз болса, сіз кімнің үйі екенін дәлелдемейсіз, керісінше сіз сол үйден тығылып кіріп, жұртқа мақтанбаудан тырысасыз да, қашасыз керісінше. Сіз мысалы көлік алдыңыз, ішкі тірегіңіз болмаса, сіз соны біреуге көрсетесіз. Мен көлік алдым, көрдің ба деген секілді. Ішкі тіректің жоқтығы. Біреу аяғына аяқ киім алады, бір брендтің аяқ киімін, соны жұртқа дәлелдеуге тырысады. Өткен не? Ішкі тірек жоқта. Мысалы, кеше жақын арада кешеде қыздарға айтып жатырмын. Енді осы әлеуметтік желінің бір жұлдызы десем болады. Сонда айтады, сіз не үшін стилистті жалдадыңыз дейді да ол кісіге. Мен өзімді қандай да бір ортада жоғалтып алмау үшін жалдадым дейді. Оның бәрі құр сөзді. Сен сыртыңда алдымен аптатып қойсаң да, сенің ішкі тірегің, ішкі құндылығың болмаса, сенің артыңнан адам ермейді. Сен қандай да бір ортаға қызық емессің да. Егер ішкі құндылығың болып, ішкі тірегің болып, яғни сен сырты мен ішіңді үйлесімділікке ұстай алсаң, үйлесімділікте, сен үстіңе базардан алып халат кисең де, сенің артыңнан адам жүреді. Адам сол ішкі тірекке жүреді. Адам сол ішкі құндылыққа жүреді. Міне, ол адамға белгілі болады ондай адамдар. Көрініп тұрады. Мысы болады ол адамдардың. Ол көзге көрінбесе де, бір сөйлеген кезде ол адамның қасында отырып әңгімелескің келіп тұрады. Былайша айтқанда, қазіргі таңда біздің бір апамыз айтады ғой, өсек емес, өсиет айтатын заман келді да. Бірақ өсиет айтатын заманға келу үшін ішкі тірек, ішкі құндылық, ценность деп айтады ғой, сондай болу қажет. Яғни сыртқы өмір мен ішкі өміріміз, яғни сыртқы шындық, ішкі шындық екеуі бірге жүру керек та, қосарлап жүру керек. Міне, қос қанатты құс секілді. Сыртың дәулетті үйің бар ма? Енді ішіңде нең бар? Міне, сыртқы қандай да бір мәнсапқа, жетістікке қол жеткіздің ба? Ақшаң бар ма? Бірақ ішіңде не бар? Қазір тренд ол сенің дүние байлығың емес. Қазіргі тренд сенің қол жеткізген қандай да бір жетістігің емес. Қазіргі тренд сенің ішкі тірегіңде тұрды. Сенің ішкі құндылығыңда тұр, ценностыңда тұр. Қасыңда отырған кезде 15 минуттан кейін адам сізге жабысу керек та. Қандай, сізбен отырғаннан кейін мен бойыма шабыт келді. Сізбен сөйлескеннен кейін мен мынау басыма өте көптеген идея келді. Сізбен отырып сөйлескеннен кейін менің арқам терлеп, маған осы бір жаңағы әлемді қопаратындай, мақсатыма жететіндей сондай бір идеялар келді деген секілді, сондай бір құнды болуың керексіз да. Қазіргі таңда тренд осындай. Внутренне ішкі пусата дейді ғой. Осы тірегі жоқ адамдарда көбінесе бола ма?
Енді сол внутренний ішінде бір нәрсе жетпей тұрған сияқты иә, ол болады. сол жаңа айтып отырмын ғой, қанша дүние байлықты жинайды, ақша жинайды, жаңа жетістікке жетем дейді, барлық өмірін тек осы біреуге дәлелдеумен ақша жинайды ғой. Енді балаларыма қалдырам дейді, біреу енді дәлелдемеуге де болады, бір дәлелдемесе де болады, бір дәлелдемейтіндер де болады да. Мысалы сіздің көршіңіз деп айтайын жалпақ тілмен, бала үшін жинады, үй салды, үлкен экономиканы көтер, мысалы қалай экономиканы көтер десек те болады, кәсіпорын ашты, өндірісті дамытты. Былайша айтқанда сырты тірек бар, сыртқы опорасы бар, бірақ осы уақытқа дейін ішкі тіректі жинамағанда, яғни зәр өлімдерін алып мән мағынаны түсінбегенде не үшін жинағанын білмейді. Сол кезде мына ішкі шекте жара пайда болады. Түсініп жатыр ма? Яғни ішкі пустота. Ішкі пустота деп айтады, мынау адам өзінің дүние байлығына қарап отырады да, столдың үстіне қолын қойып, ұрып отырады да, содан кейін барып құмарлыққа кете бастайды. Құмарлық жеңіл жүріске кетеді, ішімдікке кетеді, болмаса бір көлденең жүріске кетеді. Сіздер оны мынау әйел жүреді ғой, любовница дей ма, сол сондай ішкі пустота деп айтамыз, сол ішкі тірек болмағандықтан, ішкі зәр өлім болмағандықтан сыртқы әйелдерден сол құмарлығын басады ғой. Төсек арқылы басады, ойын құмарлығына, казино, мынау игромандар, қандай да бір ішімдік тартатындар, болмаса ішімдікке кетіп қалады, бірыңғай тәуелділікке. Былай бір сөз айтқанда тәуелділікке кетеді. Соның барлығы мынау ішкі бостықтан пайда болады, яғни ішкі тіректің жоқтығынан пайда болады. Егер ішкі тірегің пайда болса, ішкі тірегің болса, сен дүние байлыққа қол жеткіздің, енді ішкі тірегің болса, сен тәуелдікке кетпейсің. Сен көлденең шығынға кетпейсің, көлденең мынау көк аттың соңына кетпейсің. Былайша айтқанда, екінші әйел, үшінші әйел деген құмарлыққа кетпейсің. Сол бір әйеліңді ғана бақытты қылуға тырысасың, өйткені сен өмірдің мән мағынасын түсіндің, әйелдің мәнін түсіндің, отбасының мәнін түсіндің, өйткені сенің ішіңде тірек бар да. Сен ондай иттік іске бармайсың, ондай надандық іске бармайсың, егер сенің ішкі тірегің болса. Міне, сол не үшін кетеді ер азаматтар екінші әйелге? Өйткені сыртқы мынау көрінісі бар, бірақ ішкі көрінісі, ішкі тірегі жоқ, іште бос. Былайша айтқанда, мен түсіндіре алдым ба? Мына айтады ғой, былай сөзбен түсіндірейінші, қалай сізге бос кеуде деп айтады ғой. Иә, бос кеуде, көкірегі бос. Соның орнын, сол бос болғасын, соның бәрін сыртқы әлеммен толтырады ғой, айналып келгенде. Кітап оқысы келмейді, зәр өлім алғысы келмейді, содан барады да біреумен жүреді, болмаса құмарлыққа кетеді, болмаса тәуелдікке кетеді, болмаса игроман болады, казиноға кетеді. Соның бәрін сол арқылы толтырады ғой. Бірақ ол толтырмайды. Ол толтырам деген ой ғой, иллюзия. Бірақ түбі ауруға душар болады. Мына адам дейді, кеше осыны қыздарға да айттым. Ерсін мырза, бір дүниені түсінбесе, ол адам формаға айналдырады дейді. Формаға айналдырады. Форма деген сөз көрініс дейді, сыртқы көрініс. Бірақ іштің мән мағынасы жоқ. Ол қалай сізге түсіндіре алсам болады? Мысалы, осыны кеше қыздарға да түсіндіріп айттым. Үй бар, форма бар, бірақ ішкінің мән мағынасы жоқ та. Үйіне кірсең, кіргің келмейді. Яғни мән мағынасы жоқ үйдің. Түсініп жатыр ма? Дәл сондай тақырып қой бұл да. Яғни ішкі тірек жоқ та. Мысалы, әйел бар. Әдемі сұлу әйелді көріп тұрсыз, яғни сыртқы көрінісі бар, бірақ ол кісімен сөйлессең, іште қуыс. Ол адаммен қызық емес. Орнынан тұрып кетіп қалғың келеді. Өйткені ол адаммен былайша сананы бір айтады ғой, дамытатын, сөз таластыратын адам емес та. Бірдей толқында көрмейсің. Қызық емес ол адаммен. Бірақ сыртқы көрінісі бар. Әжелердің көрінісі бар, қазіргі таңда көп деген әже деген аты бар да. Бірақ ішкі мән мағынасы жоқ та. Міне, іші қуыс. Сол ішкі қуыс болғаннан, ішкі тірегі болмағандықтан, сол келінге тиісіп, немереге тиісіп, азаннан кешке дейін аңдып, мазасын алып, солардан не істейді? Қуат жинайды ішке. Ал ішкі тірегі бар ана, ішкі зәру ілімге толыққанды, мұны айтады ғой, тойған ана да, әже де
келінге де тиіспейді, балаға да тиіспейді. Керісінше оларды міне арттарынан күш беріп, молодец, сен қолынан келеді, мен саған сенемін, айналайын ботам деп сол келінді керісінше көтеруге тырысады, тәрбиелеуге тырысады. Біреулер айтады, енді әрдайым адам өзінің кінәсін өзіне іздемейді, келіннен көреді ғой. Мысалы, қойш, мен зәр-өлімге осы уақытқа дейін тойдым, егер сол келін кетпейтін болса, басынан сипаладым, қайда қалды деген секілді да. Адам, зәр өлімге ие болған адам, ішінде тірегі болған адам ешқашан шаңырақ шайқалмайды, есіңізде болсын. Міне сол мына жаңа айтып жатырмын ғой, бір көріністі түсіндіре алып жатырмын ба сіздерге? Бұны ер адам да әйел адам да үйрену керек. Әрине, екі жақты үйрену керек қой. Мысалы, бәрін бір әйел келіп қоюға болмайды ғой бұл жерде. Мына мысалы көрініс бар қазіргі таңда, бірақ ішкі мән мағына жоқ та. Әже деген көрініс бар, бірақ ішкі мән мағына жоқ. Әже қандай болу қажет деген түсінік жоқ та. Ата бар, ақсақал, бірақ атаның сыртқы көрінісі бар, бірақ атаның ішкі мән мағынасы жоқ. Өйткені ішкі тірек жоқ та. Ата қандай болу қажет деген. Ата енді өзіне сай болу керек. Дұғада отыру керек, балаларына бата беру керек деген секілді. Міне өзінің мынау барлық осы уақытқа дейін жинаған тәлім тәрбиесін баланың бойына сусындату қажет деген секілді. Міне ата. Былайша енді қарапайым сөзбен айтқанда дін бар, бірақ адамның дін енді сыртқы көрініс бар, бірақ енді діннің іші бар ғой. Яғни адам дінге келген кезде мінез құлқы, амал өзгеру қажет. Той көрініс бар, бірақ оның да ішкі тірегі құрғанды. Тойдан кезінде біздің аталарымыз шабыт алғанды. Аңқылдаған қазақ, ойын күні, 30 күн ойын, 40 күн тойын деген сөз, сабан тойлар өткізіп, айтыс, жырлар, термелер айтып отырып, бойына күш пайда болғанды. Сол ішкі тірек пайда болғанды. Қазір той бар, ол да бір, жаңа айтады ғой, былайша айтқанда қызылды жасылға көгілдір бір неге айналып кетті, көрініске айналып кетті. Рас қой. Яғни ішкі тірек жоқ. Адам сонда той болып, ішкі тірек болса, адам тойдан шабыттанып шығады. Сөз бар, бірақ сөздің мағынасы жоқ, жүрекке түспейді. Қазіргі таңда. Түсіндіре алып жатырмын ба сізге? Сіз бұны ата-анаңыздан алдыңыз ба, әлде тағы бір жерде Олардың оқып барлығын үйрендіңіз ба? ата-аналарынан алдым, әке-шешемнен алдым. Одан кейінгі бері келе тәжірибемен де жинадық. Яғни кәсіпкер болдық. Содан кейін барып осы кітаптар, яғни Мәшһүр Жүсіп аталарымыздың кітаптары, зәр өлімдері деген осы, яғни Қожа Ахмет Яссауи аталарымыздың кітаптарынан, Әл-Фараби аталарымыздың кітаптарынан үйрендік. Олардың бәрі зәр өлімдерін береді. Содан кейін бұл хәлге түскен кезде адамның хәлі көтеріледі, яғни состояние пайда болады. Сол кезде адамның ішкі тірек. Қандай адам сіздің мынау арқаңыздан пышақ тықпасын, қандай адам келіп сізге сатқындық жасамасын, қандай адам келіп сіздің ақшаңызды алып кетіп, яғни сіз мынау мошенниктер келіп қаласыз ғой, 1,5 миллион, 5 миллион ақша жоғалтасыз. Сол кезде мына ішкі тірегіңіз мықты болса, тәуекел, бәрі жақсы болады. Өміріміз әлі алда деген осындай бір ұран пайда болады да. Лозунг. Осы ішкі тірек болмағасын ғой, адамдар мына айтады ғой, құмарлыққа кетіп жатыр. Қазіргі таңда біз қандаймыз? Ерсін мырза осы кезде айтып кетейін, қазіргі таңда үлкендердің сөз азайды. Рас қой? Ақсақалдардың сөзі жоқ. Ер азаматтар жауапкершіліктен кете бастады. Осы тіректің жоқтығына. Отбасылық тәрбие әлсірей бастады. Рөлдер ауыса бастады. Рөл енді ауысып кеткені қашан енді. Одан ұлттық тәрбие де әлсіреді. Намыс деген мүлдем жоқ қазіргі таңда. Ар-ұят деген, солардың барлығын егер біз осы жерден Ерсін мырза дабыл қақпасақ, осы жерден біз өзіміз қолға алып жұмыс жасамасақ, бұлардың барлығы мынау статистика бойынша ажырасу биылғы жылдың өзінде 25 жылдың өзінде 45.500 отбасы тіркелген екен. Это ол трагедия. Қарап отырсаңыз, рас қой? Трагедия. 177 бала 23 жылы өмірден қош айтысып кетіп қапты. Суицидпен, соның бәрі ішкі тіректің жоқтығынан. 453 бала 24 жылы өзіне қол жұмсауға бет болған. Қайта осы дәрігерлердің арқасында көлденең мынау кетіп баратқан халық көріп қалған
көріп қалған ғой, енді көбісі көргені бар, үйде ата-аналар ұстап қалғаны бар. Сол қандай да бір себепкермен әйтеуір бір жарығы болған шығар ол балалардың. Сол балаларды ұстап қалған адамдарға көп рахмет. Бірақ сол суицидқа бет буған балалардың саны 453 бала болған. Өзіңіз ойлаңызшы, соның бәрі ішкі тіректің жоқтығынан. Егер ата-ананың бойында ішкі тірек болса, балалар бұндай дүниеге бармайды. Сол бәрі зәр өлімнің жоқтығы ғой. Егер бұған біз немқұрайлы қарайтын болсақ, Ерсін мырза, жаңағы өзімді ойлайтын болсам, мен не үшін басымды ортам, кәсібім бар деймін, ақшам түсіп тұр, Ерсін мырза, оборотым үлкен, Дубайдан үй алып, өзім балаларым жағдайын жасап, өзім үшін өмір сүруіме болады. Бірақ бұл зәр өлімдері сені іштен жегідей жей бастайды. 2 сұраққа жауап беруің керексің өмірден кетер алдында. Не қалдырдың? Атың қалды ма? Затың қалды ма деген бұл сұрақ сені санаңды ұйықтатпайды. Содан кейін сен бойыңа күшіңді жинап, орнынан тұрып, қандай ақша кетсе кетсін, тек осы балаларымыз статистика бойынша мына осы әрі қарай саны көбеймесін деген сондай бір статистиканы көргеннен кейін дабыл қаға бастадық. Біздің ананың жүрегі кең ғой. Көршінің баласы жыласа, бізде тесіктен сығалап, не үшін жылап тұрген Құдай-ай деп қоса жылаймыз. Ананың жүрегі солай жаратылған. Көршінің әйелі баласынан айырылып қалса, бізде қосарланып жылаймыз. Ол да біздің қайғы. Бұл отбасылық мәселе, біз жеке мәселе емес, бұл ұлттың мәселесі. Бұл ұлттың болашағына біз бірге мынау қол сасып жүретін мәселеді. Міне осындай бір ойлауымыз қажет бізді. Мына статистиканы көргеннен кейін менің бойымда өте бір алапат бір ойқын, айтады ғой, бір өзегімді жей бастады. Бұл өзіңіз ойлаңызшы, мансапқа да қол жеткіздік, ақша бар, дәулет бар, мал мүлік бәрі бар. Ештеңе керек емес қазір әйелдерге. Бірақ бұл жерде бір дүниені ұмытты да ата-аналар. Ата-аналар балаларға көңіл бөлуді ұмытты. Балаларға махаббат беруді ұмытты. Балаларға мынау ішкі тіректі беруді ұмытты. Балаларға отбасылық тәрбиені беруді ұмытты. Бұлардың барлығын беретін ата-ана. Сенің мансабың да, сенің ақшаң да баланы алып қалуға, баланың жанарын алып қалуға ешқандай кепіл бермейді, егер ата-ана мынау білегін сыбанып ақшаның жолына кетіп қалса. Бұл жерде мен нені айтқым келіп отыр? Бұл жерде мынау қарап отырсаңыз, парламенттің мынау гендерлік квотасына өздеріңіз білесіздер, мынау гендерлік квота мен әйелдердің рөлі, басқару рөлі біздің Қазақстан бойынша 45% лауазымды, яғни басқаруын айтады, ол мемлекеттік ұйымдардың басқару лауазымда отыр. Ал өзіңіз түсінесіз ба? 45% әйел басқару лауазымда отыр. Енді бұл мемлекет тарапынан бізге көрсетілген үлкен көмек, бұл да бір жетістік, бірақ дегенмен де 45%, 47% әйел мансапта жүр, басқару лауазымда отыр. Сонда балаларға кім қарап отыр деген сұрақ. Біз бұл жерде мынау үлкен бір жетістікке қол жеткізіп қана қоймай, қосымша отбасын ұмытпауымыз қажет бізді. Міне екеуін тепе-теңдікте ұстап отыруымыз қажетпіз. Тепе-теңдікте. Бұл не үшін мен бұл тақырыпты қозғап отырмын? Өзім жеке басымда айтатын болсам, осы жерден бағана сіз сұрақ қойып кеттіңіз ғой, балаларға байланысты. Өзім де мансапта жүрдім. Өзім де дүние қуалап жүрдім. Балаларымды ұмытып кеттім. Қанша әкем осы зәр өлімдерін бойыма салса да, біз ақшаны көрген кезде біз өзіміз ұмытып кетеді екенбіз. Яғни ақшаның буы мына адамды ессіз қылады. Өзім 4 ұл 2 қызым бар. Сонда үлкен балам оқуға кетіп бара жатып, мен аны көбісі білет, бұл оқиғаны маған хат жазған. Мен оқуға кеттім, бірақ сіз мені сонда да түсінбей ақ қойдыңыз ау, ана деген хаты бар. Сол кезде мен өзіме сұрақ туындаттым. Мен не істедім? Не ішем, не жейм деген жоқ.
не кем деген жоқ, барлық алдында тұрды. Тамақ не, енді былайша айтқанда бітік болды, бір сөзбен айтқанда. Сонда мен осы ақшаның жолында жүріп, мансаптың жолында жүріп, дүние байлықтың жолында жүріп, яғни осы балалардың бойындағы яғни махаббатын, яғни махаббатты беруді ұмытқанмын ғой. Балаға көңіл бөлмегенбіз да. Бала 18-ден кейін өте ананың жылулығына тәуелді болады екен да. 18-ден кейін. Мынау 14-те өзі нәпсі бітеді ғой, баланың қалауы басталады. Сол 14-18-ге келген кезде, міне 18-ден нық тұрады екен, бала анаға қарап отырады екен. Қашан мені мақтайды, қашан маған сенім артады, қашан менің мына жасаған жұмысыма ана мадақайдады деген секілді сондай дүниелерді бала көрсете бастайды. Біз енді санамыздың бәрі ақшаға кетіп қалғандықтан біз оның бәрін ұмытып кетеміз. Қойшы, айналайын, бәрі жақсы, бәрі. Мама, қараш, саған ұнады ма? Мама, саған қараш, мен жасағаным көрініп тұр ма? Мама, мен мына жерді аударып қойдым. Мама, мен бүгін осындай сауда жасадым. Мама, деп біз соның бәрін ұмытып кетеміз. Сол бала, сол біздің оған берген махаббат арқылы, оған берген мейірім арқылы баланың бойынан екінші тірек пайда болады да. Міне. Қазір көріп отырған кісілер естеріне түсіп моменттер деп алған жер. Сонда содан кейін осы балалардың барлық табиғатын үйрене бастадым. Толыққанды осы тірекке байланысты Мәшһүр Жүсіп аталарымыздың білімін игере бастадым. Бұлардың барлығы қайта осы үлкен балам дабыл қаққандықтан мен түсінікке келдім. Ал егер ол балам осы жерде маған өзінің мінезін көрсетіп, жаңағы, яғни мінезін, мысалы, мынау өзінің мынау жазып кеткен хатын мысалы мен көрмесем, егер ол жазбай кетсе, басқа қалаға кетіп баратыр да, егер маған ол осы ойды салмаса, менің қалған балаларым да осындай болатын еді деген секілді. Міне сол кезде мен уже мансапты қойдым, дәлелдеуді қойдым, қандай бір ақша деген секілді мен тынышталдым, санамды тынышталдырдым. Содан кейін барып балаларыма көңіл бөле бастадым, қалған 5 балама. Яғни осы балаларым бойына тірек бере бастадым. Қолыңнан келеді. Сен ерекшесің. Сенің бұл өмірде өзіңнің орның бар. Кетігін тапта бар қалан дейді ғой. Сенің өзіңнің миссияң бар. Сен қорықпа. Сенің артында біз бармыз. Сенің артында Құдай бар деген секілді. Енді бұл балалар әлі Құдай дегенді түсіне бермейді, бірақ олардың Құдайы қазір ата-анада әзірге. Міне сол қайта баламның жаңағы бұл жерде үлкен баламның өзінің арманы болған екен да. Футболист болам деген. Сол осы дүние байлықтың соңында жүрген кезде сол үлкен баламның арманына мен ешқандай бір арманына жетуіне бір септігін тигізбегенмін ғой. Ол кішкентай осындай форточкілерден қашып, түн ортасында 3-те 4-те қашып, футбол таңғы 5-ке дейін ойнай береді ғой. Мына кейбір қайсар командалары, олар азанға дейін тренировка, жас қайсар деген секілді. Бізде анау Динамо деген бар бізде, олар сол азанға дейін ойнап жатады. Сол түнгі менің ұйықтағанымды күтіп балам сол форточкілерден қашып, тесіктерден сон барып футболын ойнап келіп сөйтіп жүреді екен да, мен оның бәрін білмеген екем. Сол баланың сол ішкі тірегі сода болған ғой, өзінің жақсы көретін ісі. Сол баланың өкпесі қара қазандай болды да. Осы хат жазып кеткен кезде мен түсіндім. Мама, сен мені оқыттың, математик қылып шығардың, ағылшын маманы қылып шығардың, бірақ бұның бәрі өзіңнің арманың ғой деді. Балам, мұның бәрі сенің келешегіңе керек, келешекте сен маған рахмет айтасың дедім да. Бірақ мен бәрін жасадым ғой, бірақ менің бір арманыма қол жеткізбедің. Мен осы қайсар командасында мен соның бір мүшесі болғым келген еді ғой деді. Бірақ менің жасым қазір келді, бұлар жасқа қарайды, енді мені алмайды деді. Міне сол бір өкінішім, сол мансаптың жолында жүріп, ақшаның жолында жүріп, біз екінші осы дүниені ұмытып кетеміз. Яғни ішкі тіректі, ішкі мынау құндылықты, ішкі осы мынау айтады ғой, мынау ананың баланың алдында парызын ұмытып кетеміз да, яғни махаббат беру парызын.
қазір енді шүкір ғой, бірақ енді бала қазір енді 23-ке келді. Сол баланың арманы сол Испанияның бір лигасында ойнау туын еді. Сосын енді балам айттым, енді өмір бақи маған мойныма қарыз болмасын, мен түсініп отырмын дедім. Бала кезімнен саған көңіл бөлмегенімді мен түсініп отырмын. Өзімнің арманыма байланысты сені оқытқанымды түсініп отырмын дедім. Маған бір футбол бір бос секілді болып көрінді да. Уақыт жоғалту болып көрінді. Сөйтсем бұл баланың ішіне бұл тірек беретін бір дүниенің бір екенді. Яғни баланың ішкі тірегін беретін, яғни өзінің қалауын жасаған кезде ішкі тірек пайда болады екен. Екінші тірек қайдан пайда болады? Ата-ана берген кезде пайда болады. Міне, қай жерден алады тіректі? Ата-ананың махаббатынан алады, яғни білімнен алады. Екінші тірек бала өзінің сүйіктісімен айналысқан кезде ішкі тірек пайда болады. Міне, сол ішкі тіректі балам ала алмады, бағана айтқандай. Содан кейін Испанияға жібердім. Әйтеуір қартайса да, енді олар үшін енді қарттық сана ғой, уақыт қой, бұл енді жас қой. 22-де алмайды ғанда оны. Соны бірақ әйтеуір бір көріп келсін деп барып ойнап көріп, бірақ сағысынып келді балам. Мама, мен ерте сені осыған жіберген кезде мен осы Испанияның бір командасының мүшесі болатын едім ғой деді. Қайсардың да бір мүшесі болатын едім ғой деді. Енді балам, кешір, мен сенің ішкі тірегіңді қалыптастыра алмадым, уақытында бере алмадым, арманыңды орындай алмадым. Өзімнің арманыма қол жеткізген мен де сенің арманыңа мен. Енді өмір алда ғой деп жатырмын да. Өмір алда, келешекте балаларымды енді немерелерімізді осындай дүниеге апарамыз деген ойдамыз. Енді сол бұл ішкі тіректі сонда тоқталып кететін біз қорытындылайтын болсақ, ішкі тіректі кезінен, бала кезінен ата-ананың махаббаты береді, ата-ананың бойындағы халі береді ішкі тіректі. Екінші, баланың жақсы көретін ісі береді ішкі тіректі. Сол кезде баланың бойында рух пайда болады. Сонда бұл бала кезімнен маған берген да ата-анам. Үйреткен, мына айтады ғой, отан отбасынан басталады дейді да. Отбасы деген оттың қасы деген сөз ғой. От деген мына бәрі оттың басында айналып, пештің қасында отырып, бізде от болған жоқ, енді пеш болды ғой, енді сол жабық болды. Сол кезде басында отырып, ата-ана мынау осы зәр өлеңдерін береді. Яғни қиса береді, қисалар, мынау ертегілер оқиды, небір мынау дастандар оқиды. Солардың барлығы баланың жадысына қалады да. Сол балаға келешекте тірек пайда болады баланың бойында. Яғни арматураның өргендей, мынау фундаменттің ең мықты фундамент мықты болу үшін басында арматуралар мықты болу қажет қой. Сол секілді бала оттың басында отырған кезде ата-ана баласының бойына осы дүниелерді құю керек. Ертегілер, зәру, барлық мынау сен кімсің, сен не үшін келдің, сен мықтысың деген секілді бойына сенімділікті де арттырып жіберу керек. Міне солардың барлығы зәр өлім болып есептелінеді. Біздің енді бойымызға құйған, бірақ дегенмен де осы мансаптың жолында жүрген кезде біз мына есіміз кетіп, ақшаның буы көтеріп жібергенде. Сол кезде балам бір халімді түсірді, яғни санамды ашып, бір оятты десем болады осы хат арқылы. Содан кейін бастап осы ары қарай балалармен жұмыс жасай бастадым. Осы тіректі келешекте енді ата-аналар өзінің бойына сіңіріп балалармен жұмыс жасаса деймін. Яғни үлкен біздің енді проект ақша ғой, проекті бизнес, проекті біздің жобамыз. Мысалы біз өзіміз строительный компаниямыз деп айтайық. Сол құрылыс компаниясы, ол біздің жоба. Мынау да сіздің жобаңыз. Мысалы ретінде айтатын болсам, бірақ бірінші жоба отбасы болу қажет. Бірінші жоба отбасы болу қажет. Ата-ана екеуі білектерін сыбанып жұмыс жасау керек та, үлкен жобамен. Баланың тәрбиесімен няня айналыспау керек дейсіз ғой. Баланың мынау жобасы отырып балаға мінез қалыптастыру қажет. Баланың ішкі адалдық, ар деген не, ар, ұят деген не, ынсап деген не, қайрат деген не деген секілді мына баланың ойын бәрін бірінші отбасылық, мынау отан отбасынан басталады деп жаңа айтып кеттім. Сол отбасы жөнді болу қажет. Сол кезде ғана біздің мемлекетіміз үлкен мынау жетістікке жете бастайды. Біз әрдайым мемлекет бір керемет болсын деп жатырмыз, мемлекетіміз гүлденсін дейміз, мемлекетіміз жарық осы жаһанды әлемге танытамыз дейміз. Бірақ соның барлығы
отбасынан басталады. Отбасының бақытымен өлшенеді. Қаншалықты отбасы бақытты, соншалықты біздің қоғамымыз дамиды. Егер біз жаңа статистиканы көріп отырық қой, 45.500 отбасы тіркеліпті 25 жылы ажырасуға. Бұл дәлелденген статистика. Егер біз бұған бейжай қарайтын болсақ, енді бұлардың саны мысалы көп емес мыңдаған санға келіп тірелсе, бұл енді бұл қоғамның бір үлкен жұмыс жасайтын бір трагедиясы десем болады. Былайша енді отбасы әлсіресе, қоғамда әлсірейді. Енді жаңа айтып отырмын ғой, ішкі тірек бізге не үшін қажет, Ерсін мырза? Ішкі тірек болмаса, адам қандай да бір дертке душар болады. Ауруға. Иә. Қазір енді өздеріңіз көріп отырсыздар. Статистиканы енді мен бұл жолы қараған жоқпын. Былтыр қарағанда енді үлкен бір көрсеткіштерді көрсетіп отыр. Мына жаман ауру деп айтамыз ғой, аты айтылмайды ғой, енді ол аурудың қазақта кезінде қылтамақ дегенді жаман аурудың атын айтпаған. Қазіргі таңда көбінесе бұл аурумен әйелдер ауырып жатыр. Бұл неден туындайды? Осы ішкі тіректің жоқтығынан, яғни зәр өлімнің жоқтығынан. Ішкі тіректің жоқтығынан шынымен ауру пайда бола ма? Әрине. Бір-біріне қалай ол несі бар? Енді қараңыз, мен бағана айтып кеттім. Сіз біреудің үйін көрдіңіз, зәулім үйін. Егер сіздің ішіңізде зәр өлім болмаса, ішкі тірек болмаса, сіз күйзелесіз сол үйді көріп. Менің неге сондай үйім жоқ деген секілді, түсінікті жатыр ма? Көп ауру стресстен дейді ғой, адам стрессовый. Мысалы қараңыздар, енді бұл жерден осыны айтып кетейін. Кезінде біз мойындауымыз қажетпіз, құл болғанымызды. Кеңес үкіметінің кезінде, яғни бізді отарлады, біздің анау қыздарға да айтып жатырмын, күшік кезімізге дейін бізді түсіріп тастады, былайша қорқытып тастады десем болады. Солардың барлығы стратегиясы неде болды? Санамызды құнсыздандыру, яғни құлдық санаға алып келу. Қолдарынан келді. Құл болғанымыз рас. Сол дүние біздің бойымызда қалып қойғанда. Құлдық деген дүние. 10 қазақ тұрып, бір орыс тұрса, бәріміз орысша сөйлейміз. Соның бәрі құлдықтың нышанынан туындаған дүние. Яғни мысалы құлдық сана ол әрдайым ашкөздікпен өмір сүреді. Мысалы менің бір досым балалар үйінде жұмыс жасады да. Сонда ол айтады, инвесторлар, кәсіпкерлер, мынау меценаттар деп айтамыз ғой, өте көп деген балаларға дүние алып келеді дейді. Ойыншық алып келеді, мынау барларын бітік болып отыру үшін. Бірақ балалар ойнамайды дейді. Не үшін ойнамайды? Өйткені оларда ашкөздік тек тамақты ғана ойлайды дейді. Өзінің құлқын, ішке кіретін дүниені ғана ойлайды дейді. Содан екі тізесін ұстап отырады екен, бүйтіп шайқатылып отырады екен, тамақ деп. Сол тамақ жеген кезде күпті болып сыртына қарай лақтырады екен, тойғанын білмейді. Міне құл болған адам өмірде де сондай да. Түсінікті жатыр ма? Біз қазір қыз келіншектерге де айтамын ғой, той-томалаққа барасыңдар, өліктен де пакет алып етін жеп жатсыңдар. Соның бәрі ашкөздік, құлдық сананың нышаны ғой. Столдың үстіне бір зат тұрса, соның бәрін жинап алып кетуге тырысасыңдар. Ручка қалса да керек болады деген секілді. Бір үй алып, екіншісін алып атасын, үшіншісін алып атасын. Тоймайды да, құл ешқашан тоймайды, естеріңізде болсын. Құл болған сана әрдайым біздің ұстаздарымыз айтады ғой, өзінің бейнесін айнадан көргенде жеп көріп тұрады дейді. Енді өзін жеп көргеннен кейін ол әрине өзгені жеп көреді. Бұл неден туындайды осы құлдық? Не үшін ашкөздік? Айтыңызшы, осының бәрі ішкі тіректің жоқтығында айналып келгенде. Ішкі тірек жоқ адам ол тоймайды. Жаңағыдай өзін біреумен салыстыра береді. Менде жоқ, мынада бар, менде жоқ. Қызғанады. Ішкі тірек жоқ. Өйткені зәр өлім жоқ. Зәр өлім болса қызғанбайды. Бағана айтып кеткендей. Сіздің көршіңіз джип мініп келді. Ал сізде егер зәр өлім болмаса, сіз құлдық санада болсаңыз, сіз қызғанасыз оны. Сіз онымен сөйлескіңіз келмей қалады. Немесе 25 майда қазір мектеп бітіріп жатқандар қыздар үлкен букеттер алып жатыр екен ғой, бір қыз алмай қалса салыстырып деген секілді. Иә. Егер ол қыздың мысалы ішкі тірегі болса, ол оған ашуланбайды. Енді менің анамда қазір хәлі жоқ, ол ақша алып жаңағы ысырап жасауға. Ысырап ол. Қолымда қанша бар? Анам 3-4 гүл алып берді ме? 3-4 жаңағы мынау жаңағы не деп айтады мынау? Кеткі. Енді мысалы қазіргі таңда көптеген жастардың ішкі тірегі жоқ. Өзін біреумен салыстырып жатыр.
рас қой. Өйткені ата-ананың бойында тірегі болмаса, бала да қаяқтан болсын. Ата-ананың бойында зәр өлім болмаса, бала да қайдан болсын. Ата-ана өзін біреумен салыстырып отырса, біреуге ашкөздікпен дәлелдеп отырса, что мен осындай крутаймын, мен осындай баймын, соны инстаграмға салып, мына бұқаралық ақпараттарға көрсетіп, дәлел ретінде әлеуметтікке салып отырса, мен осындай тамақ жеп отырмын, мен осындай зәулім үйде сүріп отырмын деген сөз, яғни біреуге дәлелдеу деген сөз, ол ішкі, яғни мына тіректің жоқтығы ғой. Енді ата-анада болмағаннан кейін әрине ол балада болмайды. Түсінікті батыр ма? Бала да өзін салыстырып, мама сонда ол гүл апарады екен, мен апармайын ба деген секілді өзін салыстырмалы түрде ол жерге мына бала ата-ананың алдына барады. Егер баланың ішінде ата-ана тіректі құйып тастаса, бала ішіне зәру өлімдерін құйып алса, ананың махаббатымен келеді зәру өлім. Махаббатпен келеді балаға зәру өлім, есіңізде болсын. Сонда бала айтады, енді ол 100 гүл апарса, мен несіне апарам? Оған ысырап қылып, ысырап қылып деген сұрақ туындайды баланың бойында. Түсінік болады. Түсінік болады да. Оны ақыр дала лақтырып жібереді екенбіз. Ең бастысы әдемі бір гүл апарайын, менің анамның халі жеткенше. Мысалы, 25 мың менің анамның халі осыған жетеді. Міне, өйткені азаннан кешке дейін менің анам пол жуады. 10 мың теңге айлық алады. Енді мен 25 мың теңгеге гүл алып анамды қинағым келмейді деген баланың бойында түсінік болады да, егер баланың бойында тірек болса. Ал баланың бойында тірек болмаса, ол дәлелдеуге тырысады. Түсінікті батыр ма? Мен одан да күшті болуым қажетпін, ана деген секілді, сен маған алып беруің керексің деген секілді. Ана айтады ол жерде, мен қазір жағдайым келмейді, кредит келіп тұр, осында әкең ауырып жатыр деген кезде, бала ішке не істеп кетеді, тірек болмаса ішке үңіліп кетеді, баланың бойында өкпе пайда болады. Міне, зәру ілімі ішкі тірек болмаса, адамның бойында реніш пайда болады деп бағана айтып кеттім. Адам өзінің эмоциясын басқара алмайды. Адам өзін өзгемен салыстыра береді. Адам ішке түскеннен кейін мен неге осындаймын, мен неге осындай сәтсіздікке ұшырай беремін, мен сондай өзім сондай бір мүсәпірмін деп өзінің ішке не істеп кетеді, ішіне түсіп кетеді. Ал егер адамның ішінде тірек пайда болса, тірегі болса, адамның ішінде зәру өлім болса, адам ешқашан эмоцияға да берілмейді, ренжімейді. Яғни мынау біреудің манипуляциясына да түсіп кетпейді. Яғни бір қандай да бір кекілжің дүние жағдай болып жатса, солай болу керек дейді да, әрі қарай позитивті кете береді да. Ол адам бір сөзбен айтқанда позитивті болады да. Міне, мына өмірдің сыртқы дүниелері, ол ішкі тірегі бар адамға әсер етпейді, бірінші жай қарапайым сөзбен айтқанда. Мысалы, бізге неше түрлі Ерсін мырза адам жазады. Ақылшылар деген секілді. Оның бәрін оқи берсем мен жынды боламын ғой. Енді біздің мынау ішкі зәру ілімдеріміз бізді не істейді? Мықтап ұстап тұрады. Адамның санасына тәуелді емеспіз да біз. Адамның сынына тәуелді емеспіз да. Бірақ саралап керегімізді алып, ой түзіп, яғни одан да әрі қарай жақсаруға тырысамыз. Енді біз қоғамның пікірімен мылайынша ой таластырамыз ғой, бірақ біреудің мына адамның сүйкімсіз жасатын пікірлеріне біз өзімізді құнсыздандырып хәлімізді түсірмейміз, былайынша сөзбен айтқанда. Міне, бір ауырып қалып, қазіргі әйелге бір критика жазшы, артынша қирап атады. Әйелге мінін айтшы, саған мынау шаш жараспайды. Не үшін сен маған өйтіп айттың деп қирай бастайды. Не үшін? Өйткені ішкі тірек, ішкі зәру ілімнің жоқтығы. Қазіргі заман қандай болу қажет? Қазіргі заманның адамдары, алтын ғасырдың адамдары, дана ғасырдың адамдары жаңа модель құралып жатыр. Міне, яғни ішкі тіректі адам. Ішкі рухани мықты адам. Әлсіз адам емес, яғни рухани мықты. Яғни зәру ілімге тойған адам. Ал зәру ілімге тойған адам бұл өмірде болған қандай да бір турбулентностьтар болсын, сынақ болсын, оған ешқандай мойынсұнбай, яғни мед арқылы рахаттанып өтіп кетеді. Айнұр ханым, енді подкастты жүргізіп жатқанымызға шамамен 1 сағат ойып қалды. Зәру өлімдері, ішкі тірек дегенді жақсылап аштық. Енді көріп отырған оқырманда мен де қызық кеттік. Бұл ілімді жалпы қалай үйрене аламыз? Сізден мысалы қандай білім алу форматтары бар, қандай не жүргізесіз өзіңіз? Енді қазіргі таңда көбінесе бұл зәру өлімдерін бағана айтып отырмын, отбасы
алу қажет, сосын енді бәрі алу қажет. Бұл жерде кәсіпкер болсаң да алу қажет. Өйткені жаңада айтып кеттім ғой, сыртқы жайлық қанша қатты болады, мысалы қанша байлығың бар, егер ішінде зәр өлімі болмаса, ол байлық қысып жібереді да адамның жанын. Қандай да бір ауруға душар болады деп бағана айтып отырмын. Мен айтамын ғой, бірінші кәсіпке басыңды сұқпас бұрын бірінші мына өмірдің заңын, яғни зәр өлімдерін үйреніп ал, хал ілімдерін үйреніп ал. Өйткені бұл бизнесте жүргенде неше түрлі кекілжің дүниелер болады. Соның барлығына сен эмоцияға беріле берсең, сенің бойыңда енді бүкіл ақшаң ертең сол жаңағы дертті емдеуге тырысасың да, соның жолына шашасың да. Сол үшін бұл ең бірінші адамдарға айтатыным, қандай да бір дүниені бастамас бұрын, отбасын құрмас бұрын, кәсіпке бетіңді бұрмас бұрын, яғни балаларды дүниеге әкелмес бұрын, енді ана бірінші пландайды ғой баланы. Сол үшін бірінші зәр өлімдеріне мынау тойып алу қажет деп ойлаймын. Мынау көкірек көзімізді ашып алуымыз қажет. Біз сол кезде барып біздің ақшамыз бітік болады, тапқан табысымыз мына берекелі болады. Бұл зәр өлімдерін бағана айтып кеттім ғой, өзіңді тану. Біздің атамызда 3 таным бар ғой, өзіңді таны, дүниені таны, сосын Құдайды таны дейді. Өзін танымаған адам ол ешқашан Құдайын да танымайды, Раббысын да танымайды дейміз. Сол үшін бірінші өзімізді танып үйренуіміз қажет. Біз бойымызды осы бір құнарға толтырып алғаннан кейін барып біз міне осы үлкен әлемге, үлкен бір дүниеге бет бұруымыз қажет деп ойлаймын. Қазіргі таңда бұл зәр өлімдерін енді кеше ғой енді біз шыққанымыз осы жарыққа. Бұл да енді не үшін шықты десеңіздер, мені алып шыққан студенттерім. Бір жағынан, екінші жағынан бұл да ішімде жегідей жей бастады. Бұл ілімдерді қазіргі таңда осы форумдар арқылы ғана беріп жатырмыз. Семинарлар арқылы, ретриттар арқылы, және марафондарымыз бар. Шағын мына әйелдерге байланысты халін көтеретін 8.000 теңгелік марафонға, қалта көтеретіндей марафондар шығарып отырмыз. Ал кітапқа келетін болсақ, кітапқа әлі жеткен жоқпыз. Ол бір кітаптың өзі маған бір үлкен ой болды, кітап жазу. Мен айтам ғой, Айнұр ханым, кітап шығарыңызшы деп өте көптеген студенттерім жазды деп алдында да айтқан болатынмын. Мен айтам, осы көкірек көздерің ашылып, жаңағы кітап оқуларың келіп баратса, Абай Шәкәрім атамыздың 20 томдық кітабын оқыңдаршы деп мен алдында айтқан болатынмын. Өйткені олардан асқан ғұламалар жоқ деп ойлаймын. Олардан аттап кете алмаймыз біз. Менің арым да жетпеді оған кітап жазуға деген секілді, менің ойымда да болған жоқ кітап жазу. Бір 72 жасқа келген кезде, бір 73 жасқа келгенде бір кітап жазарым деген ойымда болды. Бірақ енді қазір студенттердің сұрауына байланысты біз осы уақытқа дейін осы кітаптарды оқып отырып түсінбедік деді. Мәшһүр Жүсіпті, яғни Көпейұлының аша алмадық деді мағлұматтарын, Мәшһүр Жүсіп атамыздың, Абай атамыздың қара сөздерін түсіне алмадық деді. Бірнеше жыл отырсақ та деді. Ал қазіргі таңда сіздің біліміңізге келгеннен кейін барып, біз оларға деген махаббатымыз ашылды, өйткені түсінік танымымыз ашылды деді. Сол бізге жеңілдетіп бір азғантай ғана, бір қатты қалың да емес деді. Бір кітап шығарыңызшы деді. Енді оны да көре жатармыз. Бір Құдай ғана біледі, ертеңгі күнімізді бір Құдай біледі. Сол кітап шығып жатса, кітаппен де бұл зәр өлімдерін алуға болады келешекте. Міне бағана айтып кеттім, бірінші форум, одан бұйырса кітап шықса кітаптан алады. Қалған уақытта осы марафондар, семинарлар, ретриттар, сосын тікелей эфир арқылы жаймендеп беріп отырмын. Сол зәр өлімдерінен кейін хал ілімдері басталады. Бұл хал ілімдері, бұл ішкі біздің, яғни состояние деп айтамыз ғой, біздің мынау өмірге уже нық көзқараспен қарай бастаймыз. Дүние танымымыз өзгере бастайды. Не үшін жүргеніміз, қандай да бір мақсат, бұл мақсат бізге керек па, керек емес па деген секілді жұртқа дәлелдемейтін адамдардың моделі шығады. Мақтанбайды уже мына адамдар, өйткені ішкі тірек пайда болады. Ішкі тірек пайда болғаннан кейін адам, былайша айтқанда, ол адамда өте керемет мыс пайда болады. Ол адамның артынан адам ере бастайды, ішкі тірек пайда болған адамда. Қазіргі таңдағы адамдардың моделі осындай болу қажет. Мына ұсақ түйекті салып мақтанып, біреуге дәлелдеп, қазір ол қызық емес. Қазіргі жаңа айтып кеттім, ол тренд емес. Қазіргі тренд балалардың жетістігімен, яғни біреу айтады ғой, рухани баймын деп. Рухани бай баланың жетістігімен дәлелденеді. Бұл өмірде бала өзінің орнын тапса, сіз рухани байсыз деген сөз. Отбасыңды ұстай алу, ол да бір үлкен тіректің бір белгісі. Оңай емес отбасын ұстап отыру. Бұл өмір мектеп, Ерсін мырза. Мен оны қыз келіншектерге де айтам. Отбасылық мектеп. Екі
қосағың мен қосағар деген сөз кеше де айтып кеттім. Екі қара басты қостың ба дейді бір жастықта, енді бірге ағарып келуің қажетсің дейді. Бірге ағарып келу деген сөз, яғни жаныңды тазартып келуің керексің дейді. Нәпсіңді әлсіретіп, жаныңды тазартып, нұрланып, маған келуің керексің дейді. Бірақ оны адамдар түсінбейді. Өйткені адамдардың қалауы көп. Мен саған шыдамаймын, мен өзім үшін өмір сүремін, сен мені қинап жібердің деген секілді, мен еркіндікте болуым қажетпін деген секілді, мынау адамдардың түсінік танымы, мынау батыстың идеологиясы өзгертіп жатыр. Бізде қазақта, осы жерден айтып кетейін, біздің қазақта өзім үшін өмір сүремін деген ондай дүние таным болмаған, ұстаным болмаған, өзім үшін өмір сүрем деген. Біз көпшілміз. Біз көпшіл болғанымыз соншалықты танымайтын адамның барып та қазан ошағына барып кірісіп, танысып, әрі қарай туыс болып кететін халықпыз. Иә, қайын жұрт, бауырлардың арасында қоян қолтық араласып, көпшіл болған кезде барып бізге дүние байлық, дәулетті өте көп бере бастайды Құдай тағаламыз. Бірақ енді біз оны түсініп жатқан жоқпыз. Өзім алдында да айтып кеттім, өзің үшін өмір сүру деген, өзің үшін өмір сүр деймін. Өзге елдің идеологиясымен өмір сүретін болсаң, түбі жалғыз қаласың, қарттар үйінде. Сол үшін көпшіл болсаң, әрі қарай дәулетті боласың. Ал дәулетті деген сол, ол мал бітеді, яғни мал бітік болады. Мал бітік болғаннан кейін барып, ол балаларға, әрі қарай өзің ұрпағыңа ол малың дари бастайды. Біздің мақсатымыз осы ғой, өзімізден кейінгі ұрпаққа аманат қалдыру, өсиет қалдыру, мұра қалдыру. Бірақ солардың барлығына біз қалай жетеміз деген сұраққа жауап беретін болсам, осы зәру ілімдер арқылы, ішкі тірек арқылы ғана бұндай дәулетке жете аламыз. Болды, бар болған осы ғана. Енді жуырда осы 21 маусым күні өзіміздің үлкен форумымызды өткізгелі жатырмыз. Бұл хәл форумы, яғни көптеген ата-аналарға да айтып жатырмын, үлкен кісілеріңіз болса алып келіңіздер, жүре алмаса да сол жерде отырсын, төсек салып жатсын. Өйткені бұл аталарымыздың бізге тастап кеткен зәру хәл ілімдері халықтың кеудесін көтереді. Қандай да бір ауруға душар болған кезде содан шипа пайда бола бастайды. Бұл кісілердің ілімі өзгеше ілімдер. Айтып отырмын ғой, адамның жүрегіне, яғни жанына жан азығын беретін ілімдер. Адамның бойына жан азығы пайда болған кезде барып адамның хәлі көтеріле бастайды. Сонда біз ол форумда адамға жан азығын береміз. Мен айтам ғой, дүниенің азығын бердіңіздер, тәннің азығын бердіңіздер. Яғни әрі қарай біздің қандай заман келді десеңіздер, яғни жанның азығын беретін заман келді. Егер жанның азығын бермейтін болсаңыздар, сіздер бұл күйзелістен шыға алмайсыздар. Бұл өмірдің мәнін түсіне алмайсыздар. Әрдайым тыныштықты іздей бересіздер. Мынау дүниеге қол жеткізесіз, ішіңіз тынышталмайды. Көлік аласыз, ішіңіз тынышталмайды. Үй саласыз, ішіңіз тынышталмайды. Не үшін? Өйткені ішіңіздегі, яғни жанның азығы жоқ. Сол жанның азығын 21 маусым күні осы Балуан Шолақ атты спорт кешенінде үлкен мынау ауқымды залда бере бастаймыз. Қалып қоймаңыздар. Үйде аналарыңыз болса, қолыңызға қысып алып ала келіңіз. Үйде күйзелісте отырған жеңгелеріңіз болса, кәсіпкер достарыңыз болса, үлкен мынау миллиардный оборотқа жетсеңіз де, егер сіздің халіңіз төмен болса, олардың барлығы мынау бекер нан айтады ғой, мал шашпақ болып қалады. Ол дәлелденген, өйткені бұл өзімнің басымнан өткен дүние. Өмірдің заңдарын түсіне бастайсыздар. Менің әрдайым әкем айтатындығын, өмірдің заңын түсінбесең, бұл өмірде мынау ғапыл боласың деп біздің бұны ұстаздарымыз да айтады. Сол ғапыл болмау үшін осындай хәл ілімдерін, осындай форумдарға келіп, семинарларға келіп, жанның азығын толтырып, бір құнарланып, шабыттанып шығу қажет. Сол сіздерге 1 жылға жетеді. Бір семинар сіздерге 1 жылға жетеді. Әрі қарай оқымасаңыздар да болады. Сол үшін мен не деймін? Сіздерді сол 21 маусым күні болатын өзімнің дана ғасыр, бұл отбасылық дана ғасыр біліміне, яғни хәл іліміне шақырамын. Жан азығына шақырамын. Зәру іліміне шақырамын. Келіңіздер, бойларыңызды бір нәрлендіріп алыңыздар. Әрі қарай 1 жылға сіздерге сол нәр азық, яғни бойыңызға шабыт беріп, қуаттанып жүретін уақыт болады. Мен сонда сіздерді күтемін. Бұл Алматы қаласында, иә? Бұл Алматы қаласында болады. Мына жақын арада бір кісілерде өзінің 2 бүйрегі істен шыққан әкесін алып келді. Ондай өте көп. Одан біреуі анасының халі түскен кезде мынау төсек тартып жатқан анасын алып келді. Яғни сол жерге келген кезде
айтамын, ұйықтаңыздар деймін. Аналар шаршады. Тек аналар емес, әкелер де шаршады. Кәсіпте жүрген ер азаматтарымыз да шаршады. Сол үшін сол жерге келген кезде бағана айтып отырмын ғой, сіздер нәрленесіздер. Сіздердің бойларыңызға қуат пайда болады. Сіздердің жан азығын алған кезде бойларыңызға шабыт оянады. Үлкен мақсатқа қол жеткізетіндей қуат пайда болады. Бұл дәлелденген дүние, өйткені бұл аталарымыздың бізге тастап кеткен аманаты, яғни зәру хәл ілімдері. Әрі қарай біздің мақсатымыз осы білімдерді келесі ұрпаққа дәріптеу. Болды, тек қалып қоймаңыздар деймін. Мен сіздерді сонда құшақ жайып, шын ниетімен, шын пейілмен күтемін. Ал достар, форумға жазылғыларыңыз келсе, мына төменде комментарий және описание бөлімінде сілтеме бар. Соған жазсаңыздар, сіздерге менеджер толық ақпарат беретін болады. Айнұр ханым, рахмет. Рахмет сізге. Подкастқа келіп біліміңізбен бөліскеніңізге. Рахмет. Түсінген шығар деп ойлаймын. Енді барынша жалпақ тілмен сөйлеуге, барынша жалпақ тілмен сөйлеуге тырыстым, қолымнан келгенше. Не деймін, зейіндеріңіз ашылсын, тапқан табыстарыңыз мынау бітік болсын деймін, берекесімен болсын деймін. Әрдайым айтамыз ғой, еккен егістеріңіздің жемісін жеңіздер деймін. Ашық аспанның астында өмір сүріп, тыныштық заман болсын. Тек жастарымыз өзіміздің туымызды көтеріп, өзіне аузына қараталған ұрпақтардың саны көп болсын деймін. Ал достар, қош, сау болыңыздар.